Қазақстан өлім жазасын конституциядан бір жол алып тастады. Бұл былтыр жалпы халықтық референдум нәтижесі бойынша жасалған қадам. Содан бері еліміз бір қатар саяси реформаны жүзеге асырды. Әсіресе парламенттік республика құру жолындағы жұмысы өз нәтижесін беруде. Биыл еліміз жаңадан құрылған қос палаталы парламентті сайлап алды. Жалпы халықтық референдум нәтижесінде ата заңдағы 98 баптың 33-ші өзгерді. Реформа аясында Қазақстан басқарудың супер президенттік үлгісінен бас тартып, парламенттің құзыретін күшейтті. Ең бірінші, жаңа саяси күштер біздің мемлекет парламентімізге өтті, мәжіліске және сенатымызға. Жаңа жалпы айтқанда саяси жүйе құрылды. Қандай президент болмасын, Қазақстанның президент болса, оның ағайын туыстары квази мемлекеттік секторларда басшылық қызметтерге алынбауы тиіс. Осындай өзгерістер енгізілді. Сайлау жүйесіне де жаңашылықтар енгізілді. Қазір сайлауға Қазақстан Республикасының кез келген адамы өз-өзін ұсына алады. Пропорционалды жүйеден аралас жүйеге көшті. Ал адам құқығы мен бостандығы басты орынға қойылған. Ең бастысы осы мемлекетте әділеттік орнату. Сондықтан біз сот жүйесіне реформалар жасап, конституциялық сотты конституциялық реформа арқылы енгіздік. Әрбір азамат бүгін конституциялық сотқа шағымдала алуға құқығы бар. Ата заңның 6-шы бабына жер және жер қойнауы халықтың меншігі, байлығы деген жаңа бап енгізілді. Бұл жердің иесі де, киесі де елдің азаматтарының қолында екенін көрсетеді. Ал адамды өлім жазасына кесуді заңнан бір жола аластатты. Өзгеріс қонар Арманекуов, Ертіс ақпарат.